Мен футболдан әлем чемпионы болам. Мен әлі Қазақстан құрама командасын әлем чемпионы болам. Мен алтын доп иегері болам. Менің барлығы суретке түскісі келеді. Ой, қатты армандамаш. Адам деген арманшыл, қиялы болу керек. Сонда ғана мақсатына жетеді. Жай ғана арманмен ештеңе жасай алмайсың. Сол үшін шыншыл болу керек. Иә, армандаған дұрыс, қиялдаған дұрыс. Сосын еңбек ету керек. Ал сен кім болғың келеді? Мен Күлкі хан болғым келеді. Күлкі хан? Олардың айлығы аз, және олардың көбісі бақытсыз. Және олар ішеді. Сен сонда алғаш болғым келе ме? Сонда олар балаларды күлдіреді, күлкі сыйлайды. Мен кейін атақты футболист болайын, сонда балалар мені көргенде өздері ақ қуанады. Ол үшін маған ешқандай сайқымазақ болдың қажет жоқ. Кім футболист болғысы келіп жүрген, сен ба Жан? Иә, мен. Қазақтан ешқандай футболист шықпаған. Шықпаса мен шығам. 8-0 Франция атты, позор болдық. Франция дамыған мемлекет. Оның ішінде оларда коррупция жоқ, сондықтан олар ұтты. Топ ойнаған тозар дейді балам, одан да боксер бол. Ой, ол заманнан қалып кеткен сөз ғой. Мен ертең Тараздың капитаны Мақсат Әмірханов секілді футболист болам. Сол кезде Мақсат Әмірхановқа Макс Мотор деп айқай салады. Маған да тура солай жанкүйер етеді. Жан ағаш деп айтатын шығар, иә? Ой, сен араласпай тыныш отыр. Апа, осыдан көресіз, мен әлі еңбек етіп қазақтың футбол ойнай алатынын дәлелдеймін. Бүгін қандай керемет күн білесің бейдешін екенін? Қойшы, бүгін сенің туған күнің бе? Сен мен жан құрбымсың, білмейсің бе? Мә, Мұхсина, ренжімеші, білмей қалдым. Ойнап айта, менің туған күнім күзде ғой. Бәсе, мен неге шатасын деп қоям. Ал бүгін қандай күн? Бүгін Күлкі ханның шоуы Күлкі далада болады ғой. Әрине, оның шоуын қалдыруға болмайды. Айтпақшы, алдында мен болмай ауырып қалып едім. Қандай қызықтар болып еді? Міне, мен видеоға түсіріп алдым. Сен менің жан құрбымсың. Ал сен менің әлемдегі нағыз құрбысың ғой. Кеттік әткенше жаққа барып, бірге көрейік. Жарайды, бірақ мен бірінші кешенемін. Жоқ, мен. Кел селфи жасайық. Зулифа. Мен саған кішкене отырып беремін ғой. Кеттік. Кеттік. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Қайыржан, аулаға шығам деп нақты айтты ма? Әрине, қазір шығып қалатын шығар. Ағатай, қарашы, әдемі тас е? Жерден әр нәрсені алмай, тып-тыныш ойнайтын күнің болады ма өзі? Әне, ана жерде Аяжан мен Мұхсина әткеншек теуіп жатыр. Баш, солармен қосылып әткеншек тепсеңші. Қала алмаймын. Ойна, ойна деймін саған. Әне, төмпешік, тіпті карусель де бар. Қайыржан! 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 Сәлем! Сәлем! Кеттік ойнаймыз. Еділ, ауладан алыстама, ешқайда кетуші болма. Бұл саған да қатысы айтылған сөз, Аржан. Жарайды, кеттік. Сен неге ұзақ жоқ болып кеттің? Аржан ғой, сыртқа кетінің кеймін 10 сағаттан дағын. Қыз емес пе? Кеттік онда доп дебек. Кеттік. Тоғыз, он. Біз Айжан екеміз Күлкі ханға барсақ дейміз. Сенше Арука барғың келе ме? Әрине барамын. Тіпті билетім де үйде тұр. Еділ, сенің кіру билетің қайда? Үйде. Ал енді біздің кезегіміз келді. Мұхсина, кеттік төмпешке барайық. Барайық. Біз келісім жасасып едік қой, бұларың шындыққа жанаспайды.
Едер сенің аузыңа құм қойып алғансың ба? Өніңді шығармайсың ғой. Қаулары білсін, бізге еш қажеті жоқ. Ха! Сендерге біздің әзілімізді. Ха! Айтыңдаршы, біз кімбіз? Күлкі-хан! Күлкі-хан! Жарайсыңдар. Рахмет! Жүктер, бүгін арсеналмы ойнайтын зесте шығаран жоқсындар ма? Жоқ, ең алдымен еділік қыдыға апаруға жет. Содан кейін 2 сағаттай боспын. Олай болса бірге барайық, мен де сол жерге Аруканы апаруға тиіспін. Қайда дейсің? Қыдыға деймін. Бауырың болмаған деген осы, іні қарындасың болса түсінер едің. Қыды деп Күлкі даланы айтамыз. Ол жақта Күлкі хан есімді сайқымазақ клоун бар. Ол десе бүткіл балақайлар жаның беруге дайын. А, түсінікті. Жоқ, сен дұрыс түсінбедің. Даже Аруканы қыдыға апармай қоямын десең, ол жібектей тіп-тыныш бола қалады. Өйткені Күлкі дала өте қызық. Иә, иә, Еділмен де жағдай сондай. Меніңше бүткіл балақайлармен жағдай сондай секілді. Олай болса сендер Арука мен Еділді дүкіге апарып келіңдер. Қыдыға деймін. Қалай айтылса да бәрібір емес пе? Мен сендерден бұрын барып, Арсенді ескертем. Сендер ертерек келуге тырысып көріңдер. Не дегенмен жартылай финал емес пе? Біз бұл жерге әңгіме соғу үшін келген жоқ шығармыз. Мүмкін дайындық жасамыз. Маню, алға! Мен әлемнің үздік Күлкі ханы боламын. Балалар мені көргенде қуанатын болады. Ей, шыншыл болам деген қайда? Мен онсыз да шыншымын. Жай саған прикол ұстап жатырмын ғой. Тоқта, Еділ, сен шынымен Күлкі хан болғың келе ме? Иә, Күлкі хан болу менің арманым. Енді арманың болса, осы күннен бастап еңбек ет, оқы, ізден. Папа рұқсат бермейді ғой. Неге? Папа менің мұғалім болғанымды қалайды. Енді сол жүр мұғалім болып, елдің миын ашты. Рахмет жоқ жұмыс қой. Енді папа солай шешті. Жүрегің тыңда, жүрегің не дейді? Жүрегім Күлкі хан дейді, балаларды қуанту дейді. Жүрегіңді әрқашан тыңда. Әке шешең тыңда, оған дұрыс. Бірақ сенің өзің ойың болу керек. Жан, Еділді бүгін Күлкі хан шоуына апарып алып кел. Ой, папа, бүгін бізде матч қой? Ешқандай матчыңды білмеймін, апар дегенсің апар. Папа, өзім бара салам. Осы сендер өзім дегенді қойындар. Жарайды, апарам. Как раз сол кезде матч бітеді. Сол кезде өзіммен ала келем. Жарайды, бірақ Еділге бір нәрсе болып жүрмесін. Мақыл. Айтпақшы, телефон сенде ме? Иә, бар есімде. Ешкіммен билетуге болмайды. Аржанмен көрісіп қалмауым тиіс. Қажет болса сендерге қоңырау шаламын. Ай, жарайсың. Ал енді сенің кезегің, Арука. Иә, білемін. Еділдің қасынан шықпауым керек. Біреу-міреу тескенде Еділге айтамын. Сол аяқталғанда сендерді күтемін. Бірдеңе болса, сендерге қоңырау саламын. Жарайсың, қарындасым. Жүріңдер, кеттік. Айтпақшы, бізді құттықтап қойсаңдар болады. Біз Матисимен бірге Ақтық мәреге шықтық. Манап, алдында чемпион болған естеріңде ме? Құттықтайым, сәттілік сәттерің болсын. Тоқтаңдар, не болды сендер араздасып қалғансыңдар ма не? Е, жоға. Не болды, Еділ? Күлкі хан келмейді, оның орнын Күлкібай алмастырды. Енді ол қызық емес. Енді ол жерге аттап баспасын. Болмайтын болмашыға бола, тондарын шешесіңдер ме? Мен не айттым соншама? Мейлі, бүгін болмасын, келесі аптада келіп қалар. Мен соны мінездедім ғой. Иә, айқын шындықты айтып тұр. Сол үшін көңілдеріңді түсірмей ақ қойыңдар. Қайдам сол? Неге? Ол шығып кетіпті. Енді ол қайтып келмейді. Жалама шығармасын. Бұлай істесекші? Қойшы сенде! Жарайды, ренжімендерші. Мен жағына ДК-ға Күлкі ханды қайтаруды айтқым келген. Ауа емес, Күді. Жоға, ол емес. Күлкі ханды Күді-ға қайта шақырсақ. Қалай сонда? Табылған ой екен.
Арука мен Эрил кайда? Аткеншек тебиде. Күлкі ханды күдіда көргілерің берсе бізді тұнандыр. Сандамай дегенсіндер, жоспарымыздан айнып қаламыз деп айтып кеттік. Ал оң қалай қайтарма қойларың бар? Қалайша біз? Сен жоспарым бар деп едің ғой? Қандай жоспар? Мен де сөздің кім туралы екенін де білмеймін ғой. Неге олай дедің? Арука мен Еділдің көңілің аудару үшін ғана айттым. Дегенмен жоспардың бірінші бөлігі іске асты. Жоспардың қандай бөлігі дейсің? Балаларды сабасына түсіру деген бөлігі. Айқын, ендеше қағаз мен қалам сап алып келші, жоспарды қағаз бетіне түсірейік. Қазір. Күлкіханды қыдыда қызықтау үшін апта соңын тағалтсызана күткенімді қайтейін, ойдағыдай болмады. Енді ол мүлдем келмейтін болды. Қыдыға барудың өзі қызық емес қазір. Сендер Күлкіханның қайта оралғанын қалайсыңдар ма? Қолыңнан келеді ме? Қалай жүзеге асырасың? Біз Еділ екеуміздің күшті жоспарымыз бар. Алайда тышармаңдар, бұл маңызды құпия. Иә, маңызды құпия. Қандай? Ол туралы бір жан білмеуі тиіс. А, түсіндім. Сәттілік жар болсын. Дегенмен сендердің қолдауларыңа зәруміз. Қандай? Уақыты келгенде сендерге өзіміз айтармыз. Алайда бұл жоспарды төрт ақ адам білуі тиіс. Ауыздарыңды құлттап, ешкімге айтпай жүріңдер. Келістік пе? Жарайды. Әрине. Дүкенге барсақ қайтеді? Барасыңдар ма? Әрине барамыз. Олай болса кеттік. Біз сендермен баруға келісер едік, бірақ жоспар бойынша осы жерде табырмай отырмыз дейіз. Жоспар осал емес, ал бұл жер ойлануға ыңғайлы. Жарайды, өздерінің қалауларың. Енді осы жерде қанша уақыт табырмай отырады екенбіз? Қанша қажет болса да сонша отыра береміз. Бәрі оп-оңай деп ойладың ба? Жарайды, күтейік. Осы Мұхсина тиктокты түсіріп, қалай байыды екен, а? Егер оқырмандарың жақсы болса, тиктоктың өзі саған төлейді ғой. Тікелей эфирге кіріп қалсаң, лайк басыңдар, экранды басыңдар деп отырады ғой. Олар монеталардан да көп береді ғой. Осы соңғы кездері тикток бір түрлі болып бара жатыр. Өмір жақсы мен жаманнан тұрады. Тура сол секілді тиктоктың да пайдалы жері болады, пайдасыз жері болады ғой. Түсіндім Мұхсина. Мен жаңа бір трендке көзім шалып қалды. Соны түсірсек қалай қарайсың? О, табылған идея. Бересек берейік, мен қарсы емеспін. Кеттік. Кеттік. Туу, Мұхсина, дұштап бересейші трендтің мәнін бұзбай. Мен бақ қайта, сен шығарсың барлығын бұзып жатқан. Мен барлығын дұрыс жасап жатырмын. Уф, жарайды тағына түсіріп көрікші. Мынадан кейін телефоннан тиктокты мүлдем өшіріп тастаймын деп түсірмеймін. Не болды қайта? Сен қиналып жатырсың. Бұл жай ғана тикток қой. Бұл үшін достығымызды құртқанымыз дұрыс емес. Я, Мұхсина, сен дұрыс айтасың, керісінше менікі дұрыс емес. Бір тренд үшін достығымызды бұзып алмайық. Я, сөзіңе келісемін. Тикток бізді құртатын болды. Бұл біздің болашағымызға әсер етеді. Бұл тиктокты қояйық. Эх, жарайды. Кеттік дүкенге барып, мен саған чипсі мен кирешке алып берейін. О, жақсы болды. Дос деген осындай болу керек. Ал онда не тұрыс? Кеттік, let's go. Кеттік. Теледидарды өшіріңдер. Аулада бізді Арука мен Еділ күтіп қалған болар. Оның рас, ойбу естен шығып кетіпті ғой. Жігіттер, бірінші жоспар бұлай. Алдымен Күлкіхан туралы деректерді табу керек. Кім, қайда тұрады, тағы да басқа. Келсем. Екіншісі, оның қыдыдан неге шығып кеткенін туралы анықтау керек. Жарайды. Үшіншісі, мән-жайлар бойынша әрекет ету. Жоспарың күшті екен. Я, келсем. Бірақ оған уақыт қайдан табамыз? Бізде осы апта матч. Я, ол матч жайлы білемін.
Бірақ біз тауықты Тутанхамонды смело атамыз. Жарайды. Онда сенің жоспарың бойынша әрекет етеміз. Күдіге барып, Күлкі ханның кім екенін, қайда тұратынын анықтап алайық. Мансұрға қоңырау шалып, олар онда ұзақ болады деп сұрасақ па? Олар қазір шығады. Көресің ғой. Әне олар. Ой, олар емес екен. Мен де солар шығады деп ойласам. Мен де олар шығады деп ойладым. Мен де солай ойладым. А-а. Әне олар шықты. Қане? Ойнап айттым. Мансұр, солға қарай пас бер. Ай, оны қалай жеделдетуге болады? Қайыржан, орталыққа қарай жүгір. Дәл. Гол! Айқын, одан да Арука мен Еділдің не істеп жатқанын көрген дұрыс ау. Көріп кел. Не болып жатыр? Олар сонда ма? Иә, бәрі тыныш. Қуаласпақ ойнап жатыр. Дәл осындай дәмді жанынан сүйеді ғой. Иә. Тамаша. Не? Ештеңе демейсің бе? Жоқ. Сен де айтасың ау. Ол десе, ол ғой. Айтпас бәл бірде ғой. Үнсіз тамақтаныңдар. Не? Сендер естідіңдер ме? Мен тыңқия тойып алдым. Кім тауысады? Еділ алсаңшы. Я, Еділ. Алсаңшы, менің де тәбетім болмай тұрғаны. Менің де. Жоқ, жемеймін. Ал сендер Арука мен Еділдің іштеріп сат деп алаңдадыңдар ма? Әне, қараңдар, жәндеріне де қыздар да келді. Мен Еділді өзімен бірге аламын. Мен де оларды жалғыз қалдыруға болмайды. Олай болса жанымызға шақырайық. Еділ, жүрсеңші! Арука! Қазір! Аружан, әлі ұзақ боласың ма? Қазір, барамын! Жарайды, мен кеттім. Олар менсіз ештеңе бітіре алмайды. Сәттілік. Я, сәттілік саған. Рахмет. Олардың қолынан келуі тиіс. Ия, үйіме барып сүйрет салайық. Мен жаңа бисер бар. О, кеттік. Мұхсина, сенің бөлмеңе кіргенде суреттер әлеміне тап болғандай болдым ғой. Қандай керемет. Сурет менің бөлек әлемім. Мен сурет салғанда жанымды беріп саламын. Және де өзіммен болған оқиғаларымды саламын. Мә, қандай керемет. Мен саған шығармашылық табыс пен суреттерің фотокөрмеде ілініп тұруына тілектеспін. Рахмет. Мына жерде барлығына арналған суреттер бар екен. Ал маған арнап суретіңді салдың ба? Әрине бар. Міне, мен бұны кеше ғана салдым. Құрбым жан, құрбым, бала кезімнен деп қоясың ғой. Мынаны маған бересің бе? Әрине, мені есіңе алып тұр. Не білдіңдер? Жүріңдер, жолай бәрін түсіндіремін.
күнүнүн не катысы бар? Я, оган бала жумуштан чыгуунун кажети жок. Ал аны өскөн соң түшүнөрсүңдөр. Я, сендер ал кичкентайсыңдар го. Киши, болду. Мальчик. Тоқтаңдар. Меніңше, мына орындықта отырған кісі Күлкхан болуы керек. Әр нәрсені ойламай жүрші дезі. Күлкхан! Ағай, білмеңіз. Күлкхан кеткеннен бері көңіл күйі жоқ. Сол үшін Күлкханды әр жерде елестетеді. Жүр, Арука. Тоқтаңызшы, аға. Кері бұрылмаңыз. Мен сізді танып қойдым. Аға, кешіріңіз. Арука, басқарылмай, жүр тезірек. Сен мен қалай танып қойдың? Жанарыңыздан. Күлкхан! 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 Ал, балалар! Мен сіздерді тағы да бір қуантып, балымызда қалып берсем бола ма? Иә! Кеттік ендеше, жүріңдер. Біз келіншегім екеміз, балаларды қатты жақсы көреміз. Сондықтан келіншегім бастауыш сыныпқа мұғалім болып жұмыс істейді. Ал мен балаларға күлкі сыйлап, қуаныш сыйлауды ұйғардым. Сіздің балаларыңыз үнемі күлімдеп жүретін шығар, иә? Өкінішке орай, Алла Тағала бізге бала бермеді. Ал, балалар, мынау балмұздақтарыңды ертерек жеп қоймасаңдар, бәрің бұзауға айналасыңдар. Мүү! Шын айтам, міне, мынау балмұздақ. Ал, балмұздақ еріді, тамшылар тамды, ал сен аласыңда... Мүү! Бұзауға аласыңдар, сасаң! Көрдіңдер ме? Сізді балалар қатты жақсы көреді. Күлкі далада неге кетіп қалдыз? Айлық асты өледі ме? Мәселе ақшада емес. Менің келіншегім оқушыларға дөрекі сөйлеген үшін бір мұғалімге ескерту жасапты. Ал ол мұғалім менің келіншегіме біреуге ақыл айтқанша өзіңе қарап алмайсың ба, өзіңнің күйіңді түзеп алмайсың ба, сенің күйің балаларды күлдіріп сайқы мазақ болып жүр, біреудің балаларын баққанша өздерің бала таппайсыңдар ма деген сияқты сөздер айтып, менің әйелімнің ойын өзгертіп жіберді. Ал менің әйелім көп шыдағанымен ақырында маған таңдау қойды. Немен таңдайсың, болмаса күлкі далан таңдайсың деді. Ол мүмкін сізді балалар қатты жақсы көретін білмейтін шығар? Ол менің ешқашанда бірде бір қойнымда болған емес. Мен де оның мектебінің табалдырығын ешқашанда аттаған емеспін. Мен әйелімді қатты жақсы көргендіктен оның айтқанына көнуіме тура келді. Күлкхан ағай, сізбен естелікке суретке түсуге бола ма? Әрине, келіңдер. Ау! Енді, былай. Ал, жақсы балалар. Ал, балалар, ренжімеңдер. Мені де кетуім керек. Жаңа жұмыс табуым керек. Сау болыңдар. Сау болыңыз. Жақсы. Жақсы адам екен, е? Иә, біз оған қолдау көрсетейік. Қалайша? Мүмкін келіншегімен сөйлесерміз. Сенің ойынша ол бізге құлақ аса ма? Жоқ, әрине. Тоқтаңдаршы, тоқтаңдаршы, менде бір идея бар. Қайыржан, сен шығам дегеніңе 5 минуттың төртеуі өтті ғой. Тағы да 5 минут па? Болсаң, тез-тез шықшы.
Adam деген айтқан уақытында шығу керек қой. Е, жұма мен десе келісетін едік. Көшіре түзелет дейді. Түзелетін шығар. Е, дұрыс айтасың. Е, жарайды, оны қойш, еділдің көңіл күйі жоқ. Оның өнші артыс адамдардың өмірі қиын екен. Соңғы уақыт осы Күлкі хан жайы болып кетті. Күлкі хан қоғамға қажет. Өткені балаларға эмоция позитив тудырады. Ал эмоция балаларға сезім тудырады. Сезімнің түрлері көп, сен өзің білесің. Дұрыс айтасың. Менің байқағаным, Күлкі ханға барған балдар мәдениетті болып өседі екен. Иә, біз сол үшін Күлкі ханға қайтаруға тырыстық қой. Енді ол оралатынын бір Алла біледі. Е, бопты қойшы, оны Қайыржанға звондашы. Жарайды. Алло, көке? Тағы да 5 минут па? Тағы да 5 минут дейді. Дайын болды ма? Е, аға, мені қараңызшы. Ай, жарайсың. Енді осыны бәріне жібер. Иә. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Кешіріңіздер, мынау сіздерге. Сау болыңыздар. Сау бол. Бұл қыз кім? Танымадым. Қымбатты Күлкі хан, мен сені сағынамын. Айжан, 8 жаста. Саламатсыз ба? Кешіріңіздер, мынау сіздерге. Ой, рахмет. Мұхсина, 9 жаста. Күлкі ханға естелік. Рахмет. Сізді құшақтасам бола ма? Әрине. Күлкі хан аға, сізден бір өтініш, күдіден кетпеңізші. Сәлем. Сәлем. Жаңалық жоқ па? Жоқ, сендерде ше? Жоқ, бізде тыныш. Енді не, сөйлесіңдерші? Телефондар үнсіз, әлі де күту керек. Сәлем, қалайсыңдар? Жақсы. Жақсы. Жақсы, мен Күлкі ханды көрдім де оған өз суретімді бердім. Сендерші? Не? Қайда? Қашан? Күлкі ханды орталықта жарты сағат бұрын келіншегімен бірге көрдім. Неге хабарлама жазбадың? Не? Біз оны іздеп жүрген жоқпыз ба? Кешіріңдерші, ұмытып кетіппін. Сәлем. Сәлем. Сен де Күлкі ханды көрдің бе? Иә. Неге маған хабарлама жазбадың? Ұмытып кеттім. Әне, көрдің бе? Бәрі жоспардан тыс болды. Үнемі сол ғой. Егер бәрі жоспардағыдай болмай шықса, не істеу керек? Жоспарды өзгерту керек. Не деп кеттің? Бәрін қалай өзгертеміз? Қыздар, ұялы телефондарымды алып хабарлама жазыңдар. Күлкі ханды кімдер көрді және оған кім суреттерін табыстады, қайда және қашан? Бізде өз суретін табыстаған екі қыз бар. Айжан, Мұхсина, сендерге жінше бізді кешіріңдер. Сендер жарадыңдар, сендер өздеріңнің суреттеріңді бердіңдер. Маған бір, ой, екі. Жоқ, үш хабарлама келді. Маған да келіп жатыр. Я, менде де сай болып тұр. Маған 9 хабарлама келді. Саламатсыз ба? Саламат па? Сізге. Рахмет. Сізге менің салған сурет ұнады ма? Әрине ұнады. Қандай керемет. Мен қуаныштымын. Сау болыңыз, Күлкі хан ағай. Сау бол. Сау бол. Жан, сен білесің бе? Мен біздің өмірімізге біреудің араласқанын қаламай. Ненің бұрыс, ненің дұрыс, не істейтінімізді мен өзім шешкім келеді. Қымбаттым аға, не айтып кеттің? Мен сайқымазақтың әйелі болғым келмейді.
Жарайт. Мен мынаңдан жинап қояйын. Екілсең көнбейтіндей боласың. Бірақ маған Күлкі ханның әйел болғаны ұнайды. Мүмкін Күлкі далаға қоңырау шалып білерсің. Сен жұмысқа қайтадан қабылдар ма екен, қабылдамас па екен? Қайдам. Башлықтан бастап қызметкердің бәрі мен қайта көріспестей қорсасып кетемін. Егер қажет болып отса, жағдайды егжей-тегжейлі мен өзім ақ түсіндіріп беремін. Жарайды. Қоңырау шалып көрейік. Алло? Алло. Ассалаумағалейкум. Ғайыз Омарұлы. Уағалейкум ассалам. Кешірім сұраймын. Мені қайтып жұмысқа алар ма екенсіз? Жұмысқа? Күлкі хан жұмысқа қайтып оралғысы келетінін айтып жатыр. А, жақсы екен ғой. Ертеңгісі сағат 9:00-де жұмысқа кел. Кешікпе. Әрине, Ғайыз Омарұлы. Азаңда 9:00-да міндетті түрде боламын. Иә. Рахмет. Қош болыңыз. Сау болыңыз. Олай болса не отырыс? Кеттік еге. Күлкі ханның қайта оралуын атап өтейік. Жарайды. Мүмкін дворға барып әткеншекте беріміз, немесе төпешікте сұрған ауа да болады. Қаламаймын, мен де. Сәлем, қалайсыңдар? Сәлем, жақсы. Жаңалықтарың болса айтыңдар? Тыныш қой. Сәлем, қалайсыңдар? Сәлем. Не болды сендерге? Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, тыңдаңыздар. Осы жексенбіде Күлкі хан қайта оралатын болды. Олай болса кеттік, билеттерімізді алайық. Әйтпесе жетпей қалады. Иә, кеттік. Жігіттер, біз де барайық билет алуға. Кеттік. Өте тамаша болды, Күлкіні жарылайын деп қалдым ғой. Сендер біздерге күлдіңдер ме? Балақайлар деп атады ғой. Жоға дейіне, Күлкі далаға келіп тұрындар. Иә, әрине, қалмаймыз. Айтпақшы, сендердің футболдарың не болды? Футбол? Әй, бүгін бізде ақтық мәреді ғой. Жарайды, келесі жолы бақсынап чемпион атанамыз. Алайда, чемпион болуға аз қалғанда бастартқанымыз болмады. Әлі де чемпион болуға уақыт бар. Келесі жылы болмаса одан кейінгі жылы. Жігіттер, жігіттер, келесі сенбі ақтық мәре. Неге? Оның себебі барлығы Күлкі хан тамашалауға келді ғой. Соның ішінде Мансити құрама командасы болды. Сондықтан манап екеміз осы ақтық мәрені кейінге қалдырдық. Неге ертерек ескертпедің? Дегенмен жарадың. Мансұр, сен жарадың. Тура Күлкі хан сияқты ма? Кеттік, бауымызды ажимыз. Кеттік. Көп күтіп алдың ба? Мен сахнаға шыққан кезде балалардың бал бұл жайнап қалай қуанғанын байқадың ба? Иә, байқадым. Қуам, керең болып қалаздады. Алыстан қалай байқалғанын білмеймін, бірақ сахнада тұрған кезде балалардың жағымды энергиясы жаныңды жадыратып қуантады ғой. Алғашқыда сенің даусың дірілдеген байқадым. Иә, енді кішкене толғаныс болды, иә. Қалай жалпы қойылым ұнады ма? Иә. Қойылым бізге ұнады. Бізге? Қалай бізге? Рас па? Thank you.
Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.